Ана өмірдің көктемі шартарапқа шуағын шашып келген көктемнің өзі әйел адамның нұрлы жүзіндей жайдары, шаттыққа толы. Осынау мерейлі мерекеге орай Тараз қалалық әкімдігінің ұйымдастыруымен мерекелік концерт өтті. Шараға түрлі саланың пұшпағын илеген нәзік жандылар жиналды. Мерекелік шараға жиылған бұрымдыларға мерекеге сай тақырыпта ән арналып, сый-құрмет көрсетілді. Сондай-ақ қала әкімінің орынбасары Қайрат Исмаил арнайы келіп, жүрекжарды лебізін білдірді. Бұл мерекенің көктемде келуінде зор мәні бар. Себебі нәзік жандарулар мен көктем ажырамас егіз ұғым. Қыз өссе елдің көркі деген халқымыз. Қызына қашанда төрінен орын беріп, төбесіне көтерген. Бүгінгі бой жеткен, ертеңгі аяулы жар, аяулы ана ақжаулықты әже. Ана тіршіліктің тұтқасы, отбасының ұйытқысы. Шараға қатысушылардың арасында зиялы қауым өкілдері мен ұстаздар қауымы да бар. Келесі келешектің кемеңгер тұлғалары әуезді әннің сыры мен сәні жанды марқайтты дейді. Бүгін мынау керемет халықаралық әйелдер күні мерекесі қарсаңында осындай жақсы бір мерекелік шара өтіп жатыр. Осы шараға қатысып, көңіліміз көтеріліп, көңіл күйіміз өте қатты жақсы шаттанып, сондай жақсы мереке ұйымдастырыпты. Өте рахмет, алғысым шексіз. Концерттік бағдарламада ұлттық өнердің өнегелі туындылары орындалды. Сонымен қатар мерейлі күнге орай астары астарлы тондай жанды жылытатын ролик көрсетілді. Құйқылжыта айтылған әнде бойды шымырлатты дейді. Дән риза болған нәзік жандылар. Мағжан Орынбасар, Нұрлан Бектұрсын, Ерболат Жақаш, ТВ-ТВ News.